Әйел адамның күйеуінен тамақ үшін таяқ жеген кездері. Мен де творный торт үшін таяқ жегенмін. Тура ашылмаған сарағаштың баклажкасын тура қара құсыма жіберіп қалған. Аяқ қолым істемей ішімдегі балам бүрісіп қалған. Төртіншіме жүк дедім ол кезде. 2021 жыл аяп ештеңе айтпадым сол кезде. Кейін 5-шіме аяғы ауыр кезде токсикоз болып 40 килограмм болып қалғанда анамды шақырғанмын. Сол анамды шақырғаным үшін пышаққа түсе жаздадым. 4 баламды алып полиция шақырып өз еркіммен кеттім. Әйтпесе ол жерге өлігім шығар еді. Мен де қияр үшін тепкі астында қалғанмын. Енемнің қиярын қызым жеп қойып, мені ұрған. Еш өкінбеймін ажырасып кеткеніме. Аллаға шүкір, балаларым өсіп жатыр. Дұрыс жасағансыз. Алма печенье үшін мен де таяқ жегем. 2 қайынсіңлім шағыстырып, сол үшін осы келіншекке жүрегім қатты ауырып 2 күннен бері мазам жоқ. Мен де пицца пісіргенім үшін таяқ жегенмін. Пицца пісіргенім үшін тұрмысқа енді шыққан кезім, үйде духовка болмаған, интернеттен көріп сковородкаға пицца пісіргем. Күйеуіме мәз болып ұсынсам, адам сковородкаға пицца пісіреді ме деп айқай шығарған. Арты ұруға дейін барған. Қазір шүкір, бірақ ұруын қойды. Бәрі жақсы, бірақ сол күндер естен шықпайды екен. Ақша тауып, нан мен памперс әкелші дегенім үшін есіктің табалдырығына жатқызып тепкен. Күйеуім інісі байының миын жеді деп аяқ киіммен басынан тепкен дейді. Мен 2 қабат 7 айдан асқанда қайнаған мен күйеуім жабылған. Еще қайнатам зор ұрады екен әйелім деп айтқан. Қазір жатырым қабырғам сынып дейді. Қалай аяғы ауыр адамды қалай ұруға болады? Түсінбеймін. Үлкен ұлыма аяғым ауыр кезде ауылда тұрамыз. Қыстың кезі ауылдың магазинде қияр помидор сатпайды. Қатты жерік болып жегім келген. Енем Талдықорғаннан келем деп звондаған. Өзім сұрауға ұялып күйеуіме айтқызғанмын. 3 жұт қияр, 3 жұт помидор ала келсінші деп. Үйге кіре сала ұрыс бастады. Немене әлі тамақ дайын емес пе деп сумкасынан 2 қияр мен 3 помидор шығарып бетіме лақтырған. Тамағынан өтпей өздеріне салат қылып бердім. Үндемей жеп алған сол сәтте. 10 жыл өтсе де әлі есімнен кетер емес. 2-3 күн болды осындай оқиғалар барлығы қаптап шығып жатыр да. Негізі әйел адамдар деген өте мықты жандар екен. Мен басымды иемін әйел адамдарға.